Ассалаумағалейкумдер. Осы 2 күн бұрын ЛТМ Ақтау, яғни Ақтау қаласынан Ақтөбе облысы Байғанин ауданына, яғни ЛТМ мотоцикліне заказ берген болатын. ЛТМ 200 В15 моделі. Сатып алған күннің келесі күні сразу келді бәрі, ешқандай алдау жоқ. Және ЛТМ сатып жатқан адамдарға рахмет көп көп, Алла разы болсын. Маған ұнады мотоцикл, бәрі бес входқа, бәріне салынып тұр, светі бәрі жанып тұр, ешқандай пока минус жоқ. Міне, істеп тұр. Рахмет, аға, братан, в общем, сізге. Міне, ЛТМ бәрі, комплектациясы бәрі полный келді, ешқандай алдау жоқ. Заказ беріңіздер. Күлкісіндей сылдырың, ей, бала қыздың ай, жай таптырар жаныңды құлазығанай. Ал, құтты болсын 150 мотоциклің.